негізі мынандай нәрсені ойлануымыз керек. Кез келген түйткілді, кез келген мәселеміз болса, Алладан жарылқау тілеуіміз керек. Яғни астағфирулла, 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 астағфирулла. 1000 рет айтыңыз. 500 рет айтыңыз. 2000 рет айтыңыз. Сөйтіп артынан сұраңыз. Дұға деген бұл әркімнің өзінің жүрегіндегі нәрсесін сұрау да. Қазақ қазақша сұрасын, өзбек өзбекше сұрасын, қырғыз қырғызша сұрасын, араб арабша сұрасын. Алла субханаху ва тағалада шатасып кету деген нәрсе болмайды. Әлемде 8 миллиардтан аса адам болатын болса, 8 миллиардтан аса адам бір сәтте әрқайсысы өзінің тілімен, өзінің ерекшелігімен, өзінің түсінігімен дұға жасайтын болса, Алла субханаху ва тағала барлығының дұғасын бір уақытта естіп біледі. Және барлығының қалауын бір уақытта беруге де құдіреті жетуші сондай ұлы зат Алла субханаху ва тағала. Сондай ұлы затты аспандар мен жердің жаратушысы. Біз жай ғана бір адамнан түгеншеден сұрап жоқпыз. Аспандар мен жердің жаратушысы болған Алла субханаху ва тағаладан сұрап жатырмыз. Сол үшін көп истиғфар айтыңыз, артынан сұраңыз. Немесе, мәселен, Жүніс пайғамбар киттің қарында жатқан кезде айтты ғой: ла илаха илля анта субханака инни кунту миназ-залимин деген дұғаны айтты. Осы дұғаны айтты. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады, осы Жүніс пайғамбардың дұғасы дейді. Кім осы дұғаны айтып тұрып, өзінің жаңағы қиыншылығы басына түскен істен Алла субханаху ва тағала шығаруын сұрайтын болса, Алла субханаху ва тағала ол қиыншылықтан алып шығады дейді. Сосын тағы бір нәрсені білуіміз керек. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Арриф нафсака фир-раха я'рифука фиш-шидда". Яғни кеңшілік кезде, басыңа іс түспей тұрған кезде дұға жасаумен, құлшылық жасаумен, Алла субханаху ва тағалаға иманыңды көрсетумен Раббыңа өзіңді танып, сонда басыңа іс түскен кезде, жаңа қиыншылыққа түскен ұрынған кезде Алла субханаху ва тағала сені дұғаңды қабыл етумен Алла тағала сені танитын болады дейді. Міне осы нәрселерге мұқият болатын болсақ, иншалла, үйлену мәселесі болсын, басқа болсын, үйлену қиыншылық болып жатқан болса, жаңағы истиғфар айтыңыз, көп истиғфар айтыңыз да дұға жасаңыз. Иншалла дұға жасаңыз. Кейін бірақ дұға жасап алып, алма піс аузыма түс деп отыра беруге болмайды. Біздің ислам шариғатында бұл реалдықтың да, реалдықтың. Ислам шариғатында жақсылап дұға жасайсыз да, кейін әрекетіңізді жасайсыз. Әрекетіңізді жасайсыз. Сонда сіздің әрекетіңізбен дұға үйлесу керек. Сонда иншалла соның берекетін көретін боласыз.